Костюм. Бәріне сәлеметсіздер ме? Мен Қызық ТВ. Енді мен Балди емеспін, Балди емеспін. Бұл жағынан мен даусымды өзгердім және бүгін мен тұрғындарды осы Балди болып қорқытамын. Менде сондай жаңа рубрика шықты. Мен Хаги Ваги болып, Херобрин болып, енді Балди болып қорқытамын. Это Херобриннің видеосында описанияда жазып қоюды ұмытыппын. Кешіріңдер, соны жазып қоямын. Этот Happy Legendерден жасаған сондай скинді. Ендеше, кеттік, троллингті бастаймыз, достар. Так. 24 печеньедай алайық. Болды, кеттік. Так, алдымен біраз тамақ ішейін. Кеттік ендеше. Базис дейді ол компания. Так, мен қызықты тонадым. Тоқта, сен кімсің? Мен Балдимын, кетіңдер. Достар, типа, Балди деген сендер кім екенін білесіңдер ғой. Балди деген ол әрине сондай ашулы мұғалім. Ол туралы тіпті ойында бар. Так, мына тұрғынға мен ремонт жасағанмын. Қаласаңдар, мен этот бір тұрғын үйіне ремонт жасап, оны видеоға қоямын. Мына жерге паутина. Так, мектепке барамын. Мұғалім болу қиын жұмыс. Мектепке тез баруым қажетпін. Апай, ой, мұғалім, бізге тиіспеңізші. Барыңдар тез сабаққа, тез, балалар. Достар, білмесеңдер, мен никнеймге Балди деп ауыстырып қойдым. Так, қайсысы мен сыныбым еді? Так, бір тұрғынды өлтіріп кірейін ба? Бірінші этажға барайын. Сол жерде сияқты мен. Неғып ойнап кеттіңдер? Тез, тез, бәрін отырыңдар орындарына. Отыр орнына тез. Қайда барасың сен, а? Тез орнына отыр. Жарайсың. Келесі рет сені ұрып тастаймын, өлтіремін, түсіндің ба? Сабақты бастайық. Қазір заборды сындырып кірейін. Неғып маған қарайсың? Неғып маған қарап тұрсыңдар бәрі? Так, бүгінгі сабақ, балалар. Тез, тез орындарына отыр. Отыр орнына дедім мен саған. Жүреді. Бүгінгі сабақ бойынша біз бүгін үйренуіміз қажет. Біз қалай біз қосамыз? Мысалы, қосу емес қой, көбейтуді үйренеміз. Мысалы, бірді екіге көбейткен, соның бәрін. Мынау оқушы мені шаршатты. Біз барып оған сабақ жасайық. Жоқ, жоқ, жоқ. Тимеңіз маған, тимеңіз. Сіз жындысыз ба? Жындысыз ба де? Мен саған не дедім? Жынды емеспін. Бар. Қайда қашып барады? Оқушы ана жерге кірді. Тез, тез, тез. Кешіріңдер, сіздің сабағыңызға келе жасаған, бірақ мынау оқушы мен сабағымнан қашып кетті. Өлтірдім түсінбейтін оқушы. Достар, тролль күшті болып жатыр. Міне, ана жерде сабақ болып жатыр ма? Жоқ. Мен сені бекер ма жұмысқа алдым? Ә? Ә, сенің миың жоқ екен. Ой, тимеші маған. Жарайды. Не маған қарайсың, менде қылыш бар. Ой, печенье. Е, мейірімдімін, саған печенье беремін. А, рахмет. Негізінде ол улы печенье, достар. Улы печенье, өзім жеп қойдым. Ішім ауырып бастады, көмектесіңіз, ішім. Директор, так. Директор отыр ма? Ну-ка, картасында. Жарайды, достар, мен тұрғындарды қатты шошытқым келмейді. Мен әрқашан осы жерге бір жылдай келемін деп. Жарайды, бүгінге сабақ бітті. Мен бір жылдан кейін қайта ораламын. Печеньеларымды аламын. Ішім ауырып кетті, әжетхана, әжетхана. Жарайды, бәріне сау болсын, бәріне сау болсын.